Бәке Умарбек, шарапта адал болған жүзімнен жасайды емес пе, бірақ шарап адал болып қалмайды ғой дейді. Бұл комментарийді мен ана домбыра туралы қашаған жыраудың айтқан өлеңіне байланысты жазған екен. Домбыраны адал деп қашаған жырау бабамыз айтқан екен. Енді осы бойынша айта кететініміз, домбыра, қобыз біздің қазақтың саз аспаптары харам болмайды, себебі Қазақстанның Мұсылмандар діни басқармасының шығарған пәтуасымен жүруіміз керек біз деп ойлаймын. Соған байланысты Қорқыт атамыздың қобыз жайлы айтқан өлеңін оқып берейін. Қарағайдың түбінен қайырып алған қобызым, үйеңкінің түбінен үйіріп алған қобызым, делмаяның терісін шанақ қылған қобызым, бес тайғырдың құйрығын шек қылған қобызым, құлағыңды бұрайын, осы айтқаным болмаса, қайырып жерге ұрайын, ақ қайыңның безінен қағып алған қобызым, өзегінен қараймен ойып алған қобызым, қыл құйрығын тұлпардың шек қылған қобызым, тау текенің мүйізін тиек қылған қобызым, ақ түйенің сүтіне сылап алған қобызым, сырыңды ашып үніңді сынап алған қобызым, ағырғайын қияның құлақ қылған қобызым, ор текенің терісін сауыт қылған қобызым деп Қорқыт бабам жырлап кеткен екен.